PH шкаласы ерітінділердің индикаторларға әсерін сандық түрде сипаттау үшін қолданылады. Шкала мәндері 0-ден 14-ке дейін өзгереді. Бейтарап орталы зат ерітіндісінің PH-ы 7-ге тең. Химиялық таза су және кейбір тұздардың ерітінділері, мысалы натрий хлориді мен магний сульфатының PH мәні 7-ге тең немесе 7-ге жақын. Қышқыл ерітінділердің PH-ы 7-ден кем. Ерітіндінің қышқылдығы азайған сайын PH мәні де төмен болады. Мысалы, PH мәні 0-ге тең болатын тұз қышқылының 4%-дық ерітіндісі PH-ы 6-ға тең газдалған суға қарағанда қышқылдығы әлдеқайда жоғары. Сілтілік ерітінділер үшін PH мәні әрдайым 7-ден артық болады. Ерітіндінің сілтілігі артқан сайын PH мәні көбірек болады. Мысалы, PH мәні 12 болатын аммиактың 10%-дық ерітіндісінің сілтілігі PH-ы 8-ге тең сабын ерітіндісінің сілтілігіне қарағанда жоғары. Ертіндінің PH мәнін белгілі бір ертінді тамызылған индикатор қағазының шкаласы көрсеткен түсті тәжірибе негізінде салыстыру арқылы анықтауға болады. Ертіндінің 1 мен 14 арасындағы әр PH мәні индикатор қағазындағы белгілі бір түске сәйкес келеді.